Üçüncüsü, وَهُوَ يَرْغَبُ ف۪يهَا وَعَجِبْتُ لِمَنْ عَرَفَ اَنَ الْاُمْرَ مِيْخْدَرْ وَهُوَ يَغْتَمُ لِلْفَوَاتِ. Üçüncüsü, ben ғажаптанам dedi. Ya? Bu ömirdeki bütkül mesele, bütkül жағдайдың barşası мөлшерленіп жазылып қойылған ғой. Бірақ соған қарамастан ол адам болып жатқан жағдайларға, өтіп жатқан жағдайларға көңілі босап, одан айырылып қалған кезде ренжіп, сондайға ғажаптанам деп айтылып қойған дейді. Жазылып тұр дейді. Иә? Бүткіл нәрсе не болды? Жазылып тұр ғой бәрі. Жазылып тұр. Жаңа бір бауырымыз бүгін жұманың алдында бір жаназасын шығардық, осы жерде бір кішкентай сәбидің жаназасы шықты. Сол кісі келіп, жұманыңдан кейін қоштасып кетті. Сол бауырым айтпайтын, бауырым сабыр етіңіз, кішкентай сәбие шетінеді. Сіздің отбасыңыздан бір адам жәннатқа кірді бауырым деймін. Сізге сүйінші хабар ол. Сіздің отбасыңыздан сіздің балаңыз бол жәннатқа кетті. Балиғатқа толғанға шейінгі балаларың бар жәннаттың балалары. Сол балаңыз иншалла сізге шафағатшы болады ақыретте. Сол балалардың жәннатқа дейінгі өздерінің сондай бақшалары болады. Әлі ешкім жәннатта емес, ешкім тозақта емес. Сол балалардың бәрі жиналып, солар бір жәннаттың бақшасында қазір бір жерде болады. Ертең қиямет болып, жәннатқа кіретін кезде сол балалар ешқандай есеп-қисапсыз жәннатқа кіретін балалар солар. Сол кезде жәннатқа кіріңдер деген кезде ол балалар айтады екен, мен атанам қайда? Мен әкем бар емес пе? Шешем қайда? Деп сол есіктің алдында кірмей тұрып алады дейді. Сол кезде сол баланың құрметі үшін ата-анасы аяқтан алып келеді екен. Баланың құрметі үшін. Сол кезде бала ата-анасының қолын ұстап, енді кірем деп айтады екен. Сөйтіп қол ұстасып жәннатқа кіріп кетеді дейді. Бұл шафағат деп атқан сол. Сол бала иншалла сол әкесінің шафағатшысы болады. Демек бауырлар, мен айтып отырған нәрсе, барлық нәрсе жазылып тұр екен, ол кісінің тағдырында сол баласы шетіне деген жазылған екен. Енді сондай тағдырға иман келтіргеннен кейін сен мойыма, сағың сынбасын, сабыр ет. Алланың тағдыры ғой. Алла солай тағдырлағаннан кейін сен соған разы бол. Бірақ неге сондай екен деп сол тағдырға не қарсы шықпа деп отыр. Бірақ неде үшінші айтылған мәселе неде? Бүткіл нәрсенің мөлшерленгенін біле тұра одан айырылып қалған кезде не болады дейді? Оған өкініп, өз өзін қоярға жер таппай, көптеген осындай қылмысқа барып қоятындарға таң қаламыз деген сөздер жазылып тұр дейді. Бауырлар, мұсылман адам сақтанып жүру керек, бәрін жолын жасап жүру керек, Аллаға тәуекел жасап жүру керек дегенмен де Алланың тағдырындағы болатын нәрсе өз бола береді. Бола қалған жағдайда сабырлы болыңыз. Иә? Алла өзі берді, өзі алды. Сенде жоқ еді ғой нәрсе. Ондай жоқ еді. Берді, қайтып алып қойды. Алла бергенінен қайтпайды. Бір күн жане береді. Сен сабыр ет бірақ. Алланың берген жанына қиянат жасап, өзіңе өлім тілеме. Иә? Кейбір адамдар соған шыдай алмастан ішімдікке салынып кетеді. Бомба жоқ кетіп жатыр. Одан біреулер жоғары етажынан өзін тастап, ажал келмесе өле алмайды ғой ешкім. Өмір бойы науқас, инвалид болып қалып жатыр Алла сақтасын. Түрлі түрлі осындай жағдайлар бар. Сол үшін бауырлар, Алланың тағдырына иман келтіргеннен кейін оған көнігеннен басқа ешқандай жол жоқ. Әл-Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.